Сәлем олар, бүгін қарастыратын тақырыбымыз, қайттан өткен жолы опрос жасаған, мен сол опроста көп оқушылар органикалық химияның теориясына көбірек мән берсек деп ұсыныстар жасаған, сол себепті давайте бүгін органикалық химияның тағы да бір тақырыбын қарастырып көрейік. Яғни бүгін қарастыратынымыз көп жерде қолданысқа ие болады, яғни есептерге де қажетті, көп жерде және қарапайым теориялық сұрақ ретінде келуі мүмкін. Ол Марковников ережесі, кейбір жерлерде Зайцев ережесі, Зайцев реакциясы деген сияқты келуі мүмкін. И сол ереже қалай жұмыс істейді, не үшін жұмыс істейді, не үшін ол бір қосылыстарда жұмыс істейді, а кейбір қосылыстар жұмыс істемейді. Және де неге мысалы алкендерге жұмыс істейтін Марковников реакциясы кейбір тура сол алкендерге жұмыс істемей қалуы мүмкін. Осындай сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бірінші, Марковников ережесі ол неге тәуелді? Ең алдымен біз қарастыратын затымыз ол Марковников ережесі қанықпаған органикалық қосылыстарға тиесілі зат. Яғни көп жағдайда біз оны алкендермен қарастырамыз, яғни қос байланысы бар жерде. Марковников ережесі сендерде жұмыс істемейді үштік байланысы бар жерде, немесе жай қалай айтса болады, еселі емес, яғни бір сызықты байланыстырға, яғни бір валентті байланыстырға жұмыс істемейді. Яғни алкандарда бізде Марковников ережесі жоқ. Марковников ережесі тек қана алкендерге немесе қос байланысы бар бір қосылыстарға әсер етеді. Процесс не үшін бұл ереже прям өзінің аты бар басқа ережелермен салыстырғанда, өйткені оны түсіндірме ретінде бірнеше жұмыстар жасалған, мысал ретінде қарастырып көрейік. Мысалға менде пропилен молекуласы болсын, яғни үш көміртектен және алты сутектен тұратын қосылыс. И бұл жерде біз көріп тұрғандағымыздай қос байланыс бар. Және ол қос байланыс бар болған себепте біз кейбір молекуларда осы молекуланың ішіне кіргізсек болады, яғни қосылу реакциясы жүруі мүмкін. И егер де мысалы қосылу реакциясына су молекуласын, ой, қателесін, сутек молекуласын, бром 2, хлор 2 деген сияқты қоссақ, ешқандай проблема жоқ, өйткені молекула 2 бірдей бөлшектен тұрады. Ал егер де ковалентті полюсті байланысты біреуді қосатын болсақ, мысалы ондайлардың бірі H хлор, немесе кез келген галоген сутекті. Егер де осы H хлорды қосатын болсақ, бізде де қос байланыс үзілу керек та, сәйкесінше бір көміртекке H, екінші көміртекке хлор бару керек. Сәйкесінше осыны реакция күйінде жасатын болса, бірінші қараған кезде как будто без разницы сияқты, қай жаққа сутек, қай жаққа хлор баратын. Сәйкесінше бізде екі зат үзілу керек. CH3, CH, CH3, хлор. Немесе менде бір идея бар, давайте былай жазсақ оны. Екінші жағдайда CH3, CH, CH2, H и мында хлор. Осында екі жағдайды қарастырып көрейік. Яғни бізде пропиленің молекуласы бар, оған біз H хлорды қосып жатырмыз. И H хлор молекуласы қосылуы мүмкін, өйткені жерде дополнительно бізде байланыстар бар. И мына қосу байланыс үзілген кезде бос орындар пайда болады, сол бос орындарға біреуіне H, біреуісіне хлор бар. Сәйкесінше математикалық ықтималдылықпен салыстыратын болсақ, 50% жағдайда бізде мына болу керек, 50% жағдайда бізде мына болу керек. Прям грубо айтқан кезде, егер де сіз мысалы 100 литр пропиленді құртатын болсаңыз, 50 литр мынаған жұмсалу керек та, 50 литр мынаған жұмсалу керек. Бірақ та практикада, яғни лабораторияда осы реакцияны жасауға тырысатын болсақ, бізде шамамен 90% мынау болады и 10% мынау болады. Сәйкесінше ол не деген сөз? Мектепте бірақ та Марковников ережесінде сіздерге тек қана мына реакцияларды қарастырады, яғни 90%, 10% деп шатастырмау мақсатында, өйткені көп оқушылар түсінбей қалуы мүмкін деген ойда. Бірақ та түсінулерін келесіздер, лабораторияда екі реакцияда екі заттың да пайда болуы ықтималы бар, просто мынау көбірек пайда болады, чем анау. А математикалық заңдылық бойынша біз білеміз, егер де
по факту әр қайсының пайда болу ықтималдығы 50% болса, ал ауытқу примерно 1-2% болса, онда ол нормально болады. Там бұнда бізде ауытқу 40% болып жатыр. Значит, оның деген сөз ол случайно емес, яғни бір ереже бар, яғни бір физикалық күш бар, бір химиялық бір түсіндіретін заңдылық бар. Соның нәтижесінде мына молекуланың пайда болу ықтималдығы әлдеқайда жоғары отыр, чем ана молекула. И осыны Марковский ережесі арқылы түсіндіруіміз керек. Кітаптан қарайтын болсаңдар, немесе көптеген жерде оқитын болсаңдар, сіздерде былай жазылған. Марковский ережесі: сутек көп жерге сутек барады, сутек аз жерге хлор барады. Егер де сізге просто энтоны тапсырып, яғни химияны тапсырып, а потом вообще химияны жоламай, құрсын, маған химия керек емес деген ой болатын болса, осымен видеоны осы жерде тоқтата салсаңыз болады, потому что сізге ол информация жеткілікті. Сутек көп жерге сутек барады, сутек аз жерге галоген барады. Біздің жағдайда хлор, яғни басқа жағдайларда мысалға бром, йод деген сияқты болуы мүмкін. А енді біз оны түсіндіруге тырысайық. Неге? Біз білеміз, аш хлор ол ковалентті полюсті байланыс, то есть ол екі бөліктен тұрады, сутек жақ және хлор жақ. Хлор электртерістілігі сутекке қарағанда жоғары болғандықтан оның заряды минус болады, а сутектің заряды плюс болады. Енді біз мына пропилен молекуласын қарастырып көрейік. Егер де мен мынаның молекуласы құрылымдық формуласын ашып жазатын болсам, былай болады. Біз білеміз, что көміртектің электртерістілігі сутекке қарағанда жоғары, ал көміртектің электртерістілігі басқа көміртектің электртерістілігіне қарағанда жоғары да емес, төмен емес, онымен бірдей. Ол не деген сөз? Значит, мында көміртек бізде сутектен электрондарды тартады өзіне. Олай қызыл стрелкаларымен көрсетіп қояйық. Бірақ бір көміртек екінші көміртектен электронды тартып ала алмайды. Сонда не болып жатыр? Мына көміртек екі сутектен электронды тартып ала алады, сәйкесінше оның заряды минус 2 болады. А мына көміртек бір ғана сутектен ғана электрон тартып алады, а мына жақ ол көміртекпен байланысқан. Қазір құрылымдық формуласын ашып көрсететін болсам, көрінетін болады сіздерге, что ол сутекпен байланыс жоқ, көміртекпен байланыс. Сәйкесінше олай одан электрон алмайды, тек қана бір ақ сутектен электрон алып, оның заряды минус бір. А қос байланыс бізде үзілуі мүмкін кез келген атом үшін, яғни сутек ішінде, хлор ішінде. Бірақ та бұл жерге бірінші очередь хлор жақындай алмайды, өйткені хлордың заряды минус, көміртектердің заряды тоже минус. Бірінші очередь бізде жақындайды сутек. Бірақ та сутек атомы плюс зарядты болғандықтан, мысалы көздеріңізге елестетіп көресің, айтарлық мынау бізде сутек атомы болсын. Сутек атомы жақындап келе жатқан кезде мына көміртектің минус заряды көбірек болғандықтан, чем мына көміртектікі, ол резко мынаған жабысып қалады да, и сәйкесінше осы моментте қос байланыс үзіледі. А қос байланыс үзілгеннен кейін бізде мына жақта дополнительный бір байланыс пайда болады, яғни радикал пайда болады деп айтсақ болады. А радикалда слишком активті болады да, сол үшін ол кезде хлор минус болғанына қарамай сол жерге қосылып кете алатын мүмкіндігі бар. Бірақ келісетін шығарсыздар, что мынау да минус, мынау да минус, сәйкесінше сутек иногда мына жақтан келе жататын болса, онда ол мына көміртекке жабысып қалады, оның минус заряды анаған қарағанда аз болғанының өзінде. И сәйкесінше осы жағдай бізде неге 10% пайда болатынын түсіндіреді. А қалған жағдайларда, яғни ортасынан келетін болса да, былай келетін болса да, былай келетін болса да, былай келетін болса да, мына көміртектің күші көбірек болғандықтан, яғни минус заряды көбірек болғандықтан, ол плюсті өзіне тезірек тартып алады да. Сол үшін 90% жағдайда біз мынандай молекуланы аламыз. Атауларына келетін болсақ, мынау бізде 2 хлор пропан, анау 1 хлор пропан болады. Яғни қос байланыс уже жоқ. Мына қос байланыс болғандықтан біз оны пропен немесе пропилен деп атадық. Мына қос байланыс жоқ, уже пропан болады. А сәйкесінше хлорды көрсету керек. Мына жағдайда екінші көміртекте, мына жағдайда үшінші көміртекте көрсетіліп тұр. Осылай біз барлық нені түсіндіре аламыз, яғни Марковский ережесін. Жаңа айтып кеттік. Так, сонымен ары қарай қарастыратын болсақ, Марковский ережесі бізде жұмыс істеуі мүмкін, егер де бізде алкин болатын болса. Видеоның басында мен шатасып айттым, яғни қанықпаған көмірсутектерге Марковский ережесі жұмыс істейді дедім, бірақ та содан кейін тағы да бір жерінде алкиндерге жұмыс істемейді деген сияқты зат айтып кеттім, кешірім өтінемін. Яғни ол алкиндерге жұмыс істейді, бірақ та бізде алкин симметриялы емес алкин болу керек, қазір ол туралы тағы да айта кетеміз.
Яғни бізде симметриялы емес алкен болатын болса, мысалы алкенді қарастыратын болса, бұл жерде тура жағдай сонда, яғни галоген сутекті қосатын болсақ, мысалы плюс H хлор қайттан, иә? Мынақта көміртектің заряды минус 1 болады, а мында көміртектің заряды 0 болады. Сәйкесінше, бұл жерде сутек в основном мына жерге келіп отырады, а хлор мына жаққа келіп отырады. Өйткені минус заряд көбірек, тура жаңағы алкендердегі сияқты. Бір ғана айырмашылығы бар, бұл үштік байланыс болғандықтан бұл екі H хлорды қосып ала, сәйкесінше біз мынандай, так, әдемірек болу үшін мен бағанағындай сызып көрсетейін. Мынандай қосылысты аламыз, яғни бағана алкенді қарастырған кезде бізде тек қана бір молекула H хлор сыйған болса, бұл жерге бізге екі молекула H хлор сыйып кетеді, сәйкесінше екі сутекте мына көміртекке келеді, а екі хлор бізде мына көміртекке келеді. Осының арқасында біз осындай қосылысты аламыз. Енді келесі сұраққа жауап беріп көрейік, яғни Марковнев ережесі бізде қос байланыс емес үштік байланыс бола тұра жұмыс істемей қалуы мүмкін. Сол жағдайларды қарастырып көрейік. Энтода өте көп келеді бұл сұрақ. Сіздерден сұрауы мүмкін, Марковнев ережесі жұмыс істемейтін жағдайды қарастырыңыз дейді та, ол жағдайда сіздерге алкандарды бер қойы мүмкін жауап ретінде, ол слишком оңай болатын еді. А кейбір жағдайда сіздерге барлық жауап алкендер мен алкиндер болады та, бірақ соның ішінде жұмыс істемейтін варианттар бар, и қазір соны қарастырамыз. Жаңа түсінген болсаңыздар, неге сутек бір жерге, а хлор бір жерге баратынын, яғни сутек көміртектің заряды минусырақ атомға барады, а хлор көміртектің заряды минусы азырақ атомға барады. Ал егер де бізде арасынан да жағдай болған мүмкін, қос байланысы бар, бірақ та атом зарядтары бірдей, иә? Яғни оларды симметриялы алкендер немесе симметриялы алкиндер деп айтамыз. Мысал ретінде жазып көрейік. Мысалы мынандай қосылыс. Бізде вроде қос байланыс бар, бірақ ортада көміртек атомдарының жағдайы прям бірдей болып тұр. Яғни әрқайсында бір-бір сутектен бар. Мында бір сутек, мында бір сутек. Сәйкесінше олардың зарядтары да бірдей болып тұр. Минус бір, минус бір заряд. Сәйкесінше осындай қосылысқа біз H хлорды алатын болсақ, бізде бұл сутектер әртүрлі жерге бармайды. Әртүрлі жерге барады, яғни бағанағы сияқты ережеміз жоқ, 50% жағдайда мында келеді, 50% жағдайда мында келеді, и араласып кеткен екі түрлі жолымыз болады. Сәйкесінше, бұл прям симметриал дегенде ойлап қалмаңыздар, что сіздерде прям ортасынан екі шеті бірдей болу керек деп. Ұзынырақ атом тоже, ұзынырақ қосылыс тоже болуы мүмкін, мысалға CH3, C қос байланыс C, CH2, CH3. Мысалы, даже мында біз бір сутекті алып тұрсап, тағы да CH3-ті қойсақ болады. Самый главный бізде мына жердегі симметрия. Қос байланыстың екі шетіндегі симметрия, яғни олардың әрқайсысында бір-бір сутектен ғана орналасқан. Екі көміртектің бір-бірінен айырмашылығы жоқ. Сол үшін H хлорды қосатын болсаңыз, бұл жерге 50% жағдайда сутек мында барады, 50% жағдайда сутек мында барады. Яғни ол жерде Марковников ережесі жұмыс істемейді. Бұлай қарастыратын болсақ, шексіз бірнеше варианттар қарастырсақ болады. Сол үшін просто тестингтарыңызды ашып, осындай сұрақты іздеп көріңіздер. Комментарияға егер де болмай қалса, өздеріңіз жасай алмай қалсаңыз, комментарияға жазыңыздар, сол сұрақтарды біз қарастырып көрейік, обязательно жауап беруге тырысамын. Так, келесі қараш эффектісі деп аталынады. Кейбір жерлерде қараш эффектісі деп аталынады, а кейбір жерлерде қараш эффектісі деп аталынады. Мектепшілік программаға ол қатты көмектесе қоймайды, себебі мектепте оны қарастырмайды, университетте қарастырады. Бірақ егер де араларында университеттің адамдары қарап атқан болса, просто біліп жүріңіздер, қараш эффектісі ол сутек пероксидінің қатысында, тотықтырғыштың қатысында жүреді. И сәйкесінше қараш эффектісі болған кезде бағанан бері айтып отқан заттарымыз бәрі керісінше болады. Яғни сутектің баратын жері керісінше көміртектің заряды азына кетеді, ал сутек заряды, хлорымыз көміртектің заряды көбірек минусымен көміртек атомына барады. Осыны қараш эффектісі деп айтады. Кейбір жерлерде қымен жазылады, қараш эффектісі деп, а кейбір жерлерде қараш эффектісі деп қымен жазылады, хат дегенмен.
осыны біліп жүріңіздер. Тағы да егерде органикалық темаға идеяларыңыз болатын болса, комментарийге обязательно жазыңыздар, лайк басыңыздар, өйткені біздің каналымызды алдыға қозғалту үшін бізге лайк өте қатты қажет. Әрине, достарыңызға жіберіңіздер, бізге новый подписчиктер керек. Рахмет, сау болыңыз.